Баршаңыз ассаламу алейкум, құрметті біздің Батыр Авто каналының оқырмандары. Неке біз бүгін Астер Авто салонындамыз. Қазір Астердің автотұрағындағы көліктерге қысқаша шолу жүргізіп өтетін боламыз. Ендеше көп тұрмай автотұраққа кеттік. Неке достар, біз Астер Авто автосалонының автотұрағына келдік. Неке автоколике таңдау өте көп. Қазір барлық автоколиктерге қысқаша шолу жүргізіп өтетін боламыз. Бірінші автоколик бізде Nissan Juke. Juke-тің жылы 2011 екен, бағасы 5 миллион 90, қозғалтқыш көлемі 1.6, орабы автомат. Ары қарай Kia Soul, бағасы 5 миллион 320, қорабы автомат, жылы 2012. Ары қарай бізде Toyota Corolla. Corolla-ның бағасы 4 миллион 910 мың, бағасы так жылы 2016, қорабы автомат. Неке ондай бамперіндегі ақаулары бар кішігірім. Ары қарай бізде Nissan Qashqai. Qashqai-дың жылы 2013, бағасы 4 миллион 990, қорабы автомат, қозғалтқыш көлемі 1.6. Неке кроссовер. Ары қарай Nissan Almera бізде. Almera-ның жылы 2017, бағасы 4 миллион 440, қозғалтқыш көлемі 1.6, қорабы автомат екен. Неке ары қарай Hyundai Elantra. Elantra-ның бағасы 4 миллион 870, жылы 2014, қорабы автомат 1.6. Неке қып қызыл Elantra. Ары қарай қазіргі көп сатылымда жүрген автокөлік Hyundai Accent. Accent-тің бағасы 4 миллион 990, жылы 2014, қорабы автомат, қозғалтқыш көлемі 1.6, базовый комплектацияда екен. Акценттің сыртын бір көріп шығайық. Неке біз лаба бояусқан байқап тұрмыз. Және де капотта сызылған ақаулар бар. Неке сатып алушылар жүр. Ары қарай бізде тағы да акцент Hyundai. Бұл акценттің жылы 2014, бағасы 4 миллион 510, қорабы автомат 1.6. Неке бұл бізде BMW 116i, қорабы автомат, қозғалтқыш көлемі 1.6, бағасы 3 миллион 970 екен. Ары қарай кеттік. Ары қарай бізде мінекей тағы да акцент. Яғни достар, біздің қазіргі таңда жалпы Қазақстанның автобизнесінде Hyundai акценттер өте көп, өтетін машина. Бағасы 4 миллион 990 екен, жылы 2014, қорабы автомат. Яғни бағанағы акценттермен бірдей. Ары қарай бізде Hyundai. Hyundai i30-тің алдыңғы буыны, қорабы автомат, жылы 2010, бағасы 3 миллион 490. Неке бұл i30-тар өте сирек кездеседі жалпы. Осыдан кейінгі буындары қазір
көп болмаса да кездестіруге болады жалпы. Алдарыңызда Renault Duster. Duster 2016 жылғы, бағасы 4 миллион 820. Қорабы автомат екен. Ары-қарай бізде жук, Nissan. Nissan жуктың бағасы 4 миллион 990. Жылы 2013. Қорабы автомат. Қозғалтқыш көлемі 1.6. Жүктің жағдайы жалпы жаман емес. Неке бампер мен кузовтың түсі кішкене сәйкес келмейді екен. Бампер ол боялатын автоның бөлшегі, жалпы тас тиет, сырлат дегенде қала жүрсінде. Ары акцент, акценттің бағасы 4.350. Жылы 2014, 1.6. Механикада екен. Ары қарай Renault Duster. Renault Duster-дің бағасын көрейік. Бағасы 5 миллион 490. 2017. Қорабы механика. Бұл бізде Toyota Avensis. Avensis-тің жылы 2009, қорабы автомат, қозғалтқыш көлемі 1.8, жүріп өткен қашықтығы 218 мың екен. Ары қарай бізде Kia Ceed. Kia-ның бағасы 5 миллион 140, жылы 2013. Қозғалтқыш көлемі 1.6, жүрген қашықтығы 116 мың. Okay. Жалпы сеттер шағын, қалаға мінгенге, қыз келіншектерге өте жақсы машина. Әрі жанармайды аз тұтынатын автокөлік. Неке ары қарай бізде Chevrolet Aveo. Aveo-ның бағасы 5 миллион 90, жылы 2018, қорабы автомат, жүріп өткен қашықтығы 70 мың екен. Неке біз бұл қатарды көріп шықтық, келесі қатарға кеттік. Жалпы бұл жақта бәрі аралас тұрады екен. Бағаға шектеу жоқ. Бәрі автокөліктер бір-бірімен араласып, солай-солай егесін тауып жатыр екен. Бұл бізде Hyundai Veloster. Бағасы 5 миллион 490, жылы 2013, қорабы автомат. Жүрілген қашықтығы не бары 18 мың екен. Жалпы дизайны маған ұнайды. Бір спорттыққа ұқсайды мінекей. Дискілері 19-дық. Өте әдемі, өзіне жарасымды. Ары қарай тағы да жук. Жуктың бағасы 4 миллион 3 миллион 990, жылы 2013, қорабы механика. Жалпы жуктың механикалары өтілімге қалай екен? Бұлардан негізі жұқты қыз келіншектер көптеп алады. Ал механиканы қыз келіншектер айдамайды. Ал сіздер механиканы айдайсыздар ма? Соны комментарияға қалдырып кетсеңіздер. Қалаға жалпы қалай механика? Ары қарай бізде Kia Rio 4 миллион 890, жылы 2014, қорабы автомат, 1.6. Wow.
океанның сыртқы келбеті. Бұл бізде Renault Duster. Duster-ның жылы 2015. Қорабы механика. 4 миллион 90 бағасы, 1.6. Тағы да Hyundai. Жалпы Hyundai-лар көп. Өте көп, өте. Жылы 2014. 4 миллион 720 бағасы. 1.6 қорабы. Неке. Ары қарай бізде Chevrolet Cruze. Неке. Кузың бағасын көрейік. 3 миллион 810 сұрап тұр. Жылы 2012, қорабы автомат. Қозғалтқыш көлемі 1.8. 176 мың жүрген екен. Жалпы автокөліктің ондай памперінде жұмыстар бар. Алғасын шығынды аласыз. Неке. Осындай, осындай майда шүйде. Кузовындағы заттарды жасату керек болады. Жалпы сырт көзге жаман емес. Ары қарай бізде Subaru. Subaru Outback. Бағасы 4 миллион 390. Араларыңызда Subaru-ға қызығатындар бар ма? Жылы 2005. Қозғалтқыш көлемі 3 куб екен. Неке. Ары қарай бізде Toyota Corolla. Әрине Toyota-сыз болмайды. 4 миллион 890, жылы 2011, қорабы механика екен. 2011. 4 миллион 890-ға сіз 14 жылға акцент автомат аласыз ба әлде? Corolla механика алатын дейсіз. Комментария қалдырыңыздар. Баршаңыздың комментарияңызды оқуға біз асықпыз. Ары қарай. Renault. Sandero Stepway. 3 миллион 970, жылы 2015. Неке. Ары қарай. Тағы да Corolla. Бұл Corolla қанша сұрап тұр екен? 4 миллион 120 сұрап тұр. Жылы 2007. Қорабы автомат. Неке. Анда автокөліктерге тест драйв жүргізіп жатыр. Ары қарай тағы да Corolla бізде. Бұл Corolla 4 миллион 490. 2011. Қорабы механика. Альмера. Nissan Альмера. Назарларыңызда. Бағасы 3 миллион 990. 2014 жылы. Қозғалтқыш көлемі 1.6 екен. Неке. Біздің Альмерамыз. Ары қарай Nissan Альмера Classic. Бағасы 3 миллион 120. Жылы 2007. Қорабы механика. Қозғалтқыш көлемі 1.6. Мынандай алтын түстес бояуда. Ары қарай бізде Hyundai Accent. Accent-тің бағасы 4 миллион 390. Жылы 2014 екен. Қорабы автомат. 1.6. Жүріп өткен қашықтығы 169 мың дейді. Неке. Тұрмаңғысы сынған екен. Жалпы сырты оның айтқан жаман емес.
мында байқасаңыздар, сіздерге көріне ме? Майысхан есімде жерлері бар. Тас десе болу керек. Ары қарай тағы да акцент. Акцентінің бағасы 4620. Жылы 2015 қорабы автомат екен. Бұл бізде қателеспесем Subaru Impreza. Subaru Impreza-ның бағасы 3890. Қозғалтыш көлемі 1.5 екен. 134723 шақырым жүріпті. Ары қарай кеттік. Неке бұл жақта автокөліктерді шыңғыртып тұрып тест драйв жасайды екен. Бұл бізде Lada X-Ray. Бағасы 4120, қорабы автомат 2017 жылғы. Ары қарай бізде Renault. Renault Megane. Қозғалтқыш көлемі 1.6, қорабы механика, бағасы 3580. Бұл автокөлікті менің өзім алыс көзден әрең таныдым. Жалпы өте сирек кездесетін автокөлік. Ары қарай бізде Hyundai Accent. Accent-тің бағасы 4900. Жылы 2015. Қорабы автомат. Базовый комплектацияда. Жалпы акцент өте көп Hyundai-дің ішінде. Неке осы түсірімде кем дегенде бір 10 шақты акцент түсірдік. Одан көп болмаса. Renault Sandero Starboy. Жылы 2016. Қозғалтқыш көлемі 1.6, бағасы 4910. Ары қарай тағы да бізде акцент 4520, бағасы жылы 2015, қорап автомат. Мына акцент те сондай 4990 екен бағасы. Жылы 2015, қорап автомат. Ары қарай бізде Chevrolet Aveo. Aveo да жаман машина емес. Өте шағын. 2014, 3790, қозғалтқыш көлемі 1.6, жылы 2014. Простой дискаларда өзінің 15-тік. Бұл ары қарай бізде Polo. Неке сатып алушылар көріп жатыр екен. Оло. Біз сіздің жүрілген көлік сатып алғанда құжаты күмәнді көлік құралдарынан алдау мен арбаудан қорқатыныңызды білеміз. Осыны білгендіктен әрбір көлік арнайы криминологиялық бөлімде барлық қол жетімді базаларда тексерілген. Көлік тіркеу шектеуіне, кепілге, тыйым салуға, ұрлауға, кедендік және басқа төлемдерге тексеріледі. Заң жүзіндегі қауіпсіздік сізді көліктің өткені мен бұрынғы қожайындарының әрекетіне қатысты күтпеген жағдайлардан сақтайды. Ары қарай бізде Санёнг Актеон 3290, жылы 2006, қорабы автомат 2.3, 236000 шақырым жүріпті. Неке біздің Санёнг. Санёнгтың мынандай капотында кішкене жұмыстары бар. Боя тулатура келет, алғасын. Бақалай айналарында. Мынау есігін ауысқан байқап тұрмыз. Мындай тот басқан шірген жерлері бар екен. Жалпы автокөліктің жағдайы айтарлықтай бір мәз емес.
бірақ 2007 жылғы автокөлікке болады. Дальше кеттік. Бұл бізде тағы да Hyundai Accent 2014 4120. Бұл бізде Chevrolet Cruze. Chevrolet Cruze-ның бағасы 4160. 2013 екен жылы. Қозғалтқыш көлемі 1.8. Жүріп өткен қашықтығы 183. Ол бізде Chevrolet Cruze. Жалпы Chevrolet Cruze-лардың ортақ саудадағы бағасы 3.4, 3.5 жақсылары. Сыртқы жағын бір қарап кетсек. Автокөлік максималды комплектацияда емес. Камера заднего вида, парктроник. Бұл дөңгелегі жел жіберіпті. Автокөлік тұрғанына біраз оған ау деймін шамасы. Ары қарай. Бұл бізде Chevrolet Aveo Hatchback. Қозғалтқыш көлемі 1.4, жыл 2013, бағасы 3.290.000 екен. Мекеге өз көп кішкентай автокөлікке үстіне багаж салып қойды. Жалпы жақсы автокөлік қыз келіншектерге. Ары қарай бізде Ravon, жылы 2017, қорабы автомат, 3.490.000. Мекей Ravon. Бұл қатарды көріп болдық. Ары қарай кеттік. Мінекей достар, біз автотұраққа шолуымызды біттік. Жалпы сіз қай автокөлікті таңдадыңыз, қай автокөлікті алар едіңіз? Өз пікіріңізді қалдырыңыз. Біз сіздердің пікірлеріңізді оқуға асықпыз. Лайк басыңыздар, біздің каналға жазылыңыздар. Және де қоңырау тетігін басып қойсаңыз, біздің каналдың шыққан видеоларын бірінші болып көре аласыз. Баршаңызға сәттілік, назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған мен, Жеңіс Нұрлыбай. Сау болыңыздар.